Саламатсыз ба? Надеюсь, сәбіз көп жегенден бойыңыз ұзын шығар. Мынау мына жерге, мынау мында, мынау мында. Біте ма? 15 продукт деді ғой вроде. Былай, былай. А, болды. Ішетін нәрсені машинадан ал дейді. Мусорды таста. Қанды жу дейді. В смысле? Қан жуатын нәрсе бар ма менде? Не понимаю. А, я. Салам алейксіз. Мусор. А, енді түсіндім. Болды, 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 болды. Бұл мусорды қайда апарам енді? Может, бір жерде мусор бар шығар. А, мына жаққа апарады екенбіз. А, артқа апарам ба? Елки-палки. Значит, сыртта біреу бізді зорлап жіберуі мүмкін чат. Мынау окей, енді. Енді ішетін нәрсе дейді. Ішетін нәрсе, ішетін нәрсе. Может, бір стакан керек маған? Или мына жерден алам ба? Бай. Instructions check the counter дейді. Ішем ба? Вообще түсінген жоқпын. А, я. Так, клиентті тексеретін протокол дейді. Клиент тексеретін уақыт белгіленбеген. ID-лерін Уже біреу келді, прикиньте. Короче, адамдардың ішінде бір монстрлар болуы мүмкін екен. Біз... жарайды енді дейді. Сен жаңадан келген жұмысшысың ба дегендей болды вроде. Жақсы түмін өтсін дегендей болды. Біртүрлі болып тұрған шығарсың, иә дейді. Уайымдама дейді. Тез істеп тастаймыз дейді. Біріншіден менің ID картамды тексер дейді. Сенің ID картаң тоқта. Мынаны әшейін лақтыра аламын ба, иә. Так, көкемнің аты Клайд Доусон. Мына жақтан тексере алады екен атын. Так, жұмысшысы шериф. Менің жұмысым шериф дейді. Ең мықты шерифпін осы жақтағы дейді. Енді униформа. Жақында жудым үстіндегі киімімді дейді. Регистр қайда? А, енді түсіндім. Типа заттың бәрін салып. Короче, адамсың ба, адам емессің ба сұрақ қоям, ID-ін тексерем, сосын заттарын салып жіберіп жіберем. Окей? Окей. Вообще не алайын деп отыр. Кім шашын апсаған мынаның? Аха, ла-ла-ла-ла-ла дейді. Так, сәлем дейді. О, неде медик болып істейді екен, больницада. Медсестралар, салам алейксіз. Жай бір-екі нәрсе алып кетейін деп ем үйге дейді. Так, сіздің ID-іңіз, есімі Бонни Маккри. ID-ін алдым. Жұмысы медсестра дейді. Прикиньте. Медсестра болып жұмыс істеймін, типа түн өте ұзақ болды дейді. Неге тақыр бастың дейміз. Я дейді, шашымды қашанда тықырғып алып жүрем дейді. Чтобы миды ашытпау үшін дейді. Типа шашың мешать етпейді, егер де больницаның жан-жағында жүгіріп жүрсең дейді. Жоқ, енді менде сұрақ. Мен қаяқтан нафиг білемін, что бұл өтірік айтпай жатқанын? Реально. Реально. Мен біртүрлі қимылдап жүрмін ба дейді. Может, кішкене шаршап тұрған шығармын дейді. Чат, адам деп ойлайсыңдар ма? 67-ші жыл екен. Дәл қазір 93-ші жыл. Дым түсініп отқан жоқпыз дейді. Мен де. Так, короче, пофиг. Заттарын беріп жібердім. Клиенттің қимылына қараймыз. Қара, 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 қара. Клиенттің қимылына қараймыз. Жүрісіне, алып атқан затына, түріне. Вроде адам ұқсап жүр. Әй, көке дейді. Тез-тез бір-екі нәрсе алып кетуім керек едім дейді. Уақытым жоқ дейді. Мақұл. Сенің а! Вот қайдан білеміз. Көкем сызып әкепті ғой. Қайсың мынаған сызып беріп жіберген? Атын іздеу үшін компьютеріңді қолдан дейді. Мынау не? Нэтан Колдуэй. Нэтан қандай еді? Колдуэй. Осылай ма? А дейді. Не? Жоқ, а болғанда уа ғой. Жарайды дейді. Менің паспортым өтірік. Бірақ өтініш, давай дейді. Мен үйде ұмытып кеттім дейді. Тез-тез нәрселерімді бер да, жіберші мені, не, миым ташып дейді көкем. Нешінші жыл туылғасын десем, айта алмаймын дейді. Жо, енді бұл адам емес па? Сендерге сұрақ. Қаншалықты часто үйлеріңде документтеріңді ұмытып кетесіңдер, егер де тексеру көп болса, реально. Адам емес болса, кеңнің ауа! Бізде сәл кішкене 5 Тойдырдар. Ештеңе көрген жоқсыз. Қойдың еті сатам ба деп жатыр едім. Қайқа? Арқаға тастап келуім керек па? Урод екен ғой. Тез барып келейін, тез барып келейін, келем, келем. Кәс, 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 кәс. Еттің бәрі тастап келейін осырға. Айтыңдар. Оп. Швабра. Қақтан білен үйтіп шашылып қалатын. Қалайсың, әдемі жігіт дейді. Қоя тұрыңыз. Пока что әдемі жігіт швабра. Ар тұрасыз ба? Тазала жіберейін жаңа. Ато біреу-міреу сіздің астыңыздан бір бөлек кетіп қалды деп ойлап жүрер жаңа. Прокладка сатпаймыз біз. Әпке. Болды шығар. О, тиын. А! Нормально. Так, ID. Әпшемнің аты Джульетта Грейнджер. Так. Эй, бізде свежий ет бар. Аласыз ба? Жаңағы. Алам десеңіз 2300 теңгеден скидкамен. Пламер деген не еді? Мынау сантехник па? Чё-то біреу мен алдайын деп атқан жоқ па? Неше жылдан бері істеп жүрмін дейді. Бұл жұмысты үйренген. Флай деп жатыр ғой, бұл ұшу деп жатыр. Не үшін мен ұшудан кір болуым керек дейді. Жоқ, тоқтаңдар. Мына жерде пламер деп жазылып тұрса, пламер деген қазір көрдім, ол водопроводчик дейді. А бұл маған ескі сурет па? Ауыстырмағанға біраз болып еді. Бірдеңе дұрыс емес сияқты, как будто. Одежда разные дейді. Я, атсай дейді. Атамыз ба? Реально? Кешірім сұраймын. О! Доставка келді дейді. Ішке алып кір дейді. Мен тағы доставка күтіп алуым керек па? Жо, жақсы. Болмаса қасыма балдар керек екен ғой менің. Реально. Кіріңіз, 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 кіріңіз. Дай тұрыңыз. Тентек қой мынау. Түкіріп кеткен несі бәрін? Қаз қоя тұр кім? Етімді жинап алайын. Қаз, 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 қаз. Қаз, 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 қаз. Болды ма? Шашылып қалған ет жоқ па басқа? Вроде жоқ. Қаз, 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 қаз. Кеңнің ауы. Бам, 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 бам. Оп. Салам алексус. Свежий ет дейді. Мен біреуге капкан қоя аламын ба? Жайжа. Ей, әкеңнің ауы. Ау, ау, не? Сәлем дейді. Мен сенің магазиннің алдынан өтіп баратқам дейді. Бірдеңе керек болып тұр маған. Маған көмектесе аласың ба? Дейді. Көмектесу үшін жолға шық дейді. Пистолет аламыз ау деймін, походу. Зорлап кетпей ма? Менде пистолет бар, е. Жүгірсе шағып салам ма? Әкеңнің ауы! Хабар немесе, хабар немесе, хабар немесе, хабар немесе, хабар немесе. Неге атамайым? Ей! Кетіп қалды дейді. Маған даже шығуға болмайды. Го. Дода. Дода. Аха, жолға шығардан алдын тағы бір екі нәрсе ала салайын ба деген ем дейді. Күте тұрыңыз, сіз күте тұрыңыз. Кеңнің абы. ID. Көкем продавец екен. Продавец-консультант типа. Жұмысым өзіме ұнамаса да, ақшамды төлеп жатыр дейді. Үстіңдегі киімі, қашанда әдемі киім киіп жүремін көйлекпен дейді. Қашанда профессионалмын дейді, прикиньте. Вот. Бойы. Менде күшті гендер бар, сол үшін бойым осындай ұзын дейді. Сендер не ойлайсыңдар, чат? Жалпы. Адам ба, адам емес па? Адам. Заттарын бере саламын да. Қорқып қалдық қой, әкеңнің ауы сразу пистолет ұстайтын болдым ғой мен. Так, сенің бүгінгі сменің аяқталды дейді. Барлық жерді тазалады и неге автобусқа құры дейді. Барлық жер таза ғой, по сути, нет? Может, маған мындай нәрселер қойып шығу керек, нет? Мен қайта берейін ба, болма? Автобусым күтіп тұр мен. Надеюсь, тірі шығатын шығар. Прикиньте. Бүгін $50 істеді. Бақа. Так, Клайд адам болған екен. Бонни адам болған екен. Нейтан адам емес екен. Нан аттық, ә біз? Джульетта адам емес екен. Біз ровно тауыппыз ғой, прикиньте. Реально. Прям бірінші попыткадан кімнің адам адам емес екенін ровно тапқанбыз ғой. Вот. Так, екінші күн түнгі жаңалықтар дейді. Джонның кешкі асы өртеніп кетті дейді. Не понял. Алқаш емес па? Тоқта, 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 тоқта. Миымды ашытпашы. Не? Может, бомж шығар? Роджер Конрей дейді. Тоқтап тұр, е. Қолымда пистолейшн бар менің. Миың шаш жіреме. Жұмысы жоқ дейді. Жұмыстан шығып кеткен дейді. Мұрты бар, и үсті кір-кір дейді. Мұртың туралы. Аузыңды жап та маған заттарды сат дейді. Прикиньте, 6 пиво алып жатыр көкем. Жұмысың? Жұмысым жоқ дейді. Арманымдағы өмірді өмір сүріп жатырмын дейді. Мақұл ол. Суретің. Миды ашпай бересің ба, бермейсің ба дейді. Не істейміз? Жоқ, тоқташ. Басқа қаяқтан білем мен бұны? Ешқандай ештеңе жоқ, мен әшейін жүріп келе жатыр едім дейді. Не, проблемаларың бар ма не дейді. Маған дікеңдеп тұр мынау, прикиньте, адам дейді. Адам болып қалса шешім мен. Заттарын бере салайын ба енді? Точно адам ғой. Короче, сендерге сендім. Пистолетімді ала салайын. Ойбай, әкеңнің ауы жанымды алды ғой. Қайда кетті? Саламатсыз ба? Тез-тез бір нәрселерді алып отыр едім деді, оқи алмай қалдым. Не деді өзі? Әпкемнің аты Кара Хестингс. Кара Хестингс. Жұмысы жоқ. Шынымды айтсам, жұмысым жоқ дейді. Татулары, екі қолындағы. Я, менің қолымда тату бар дейді. Біз досымыз екеуміз істегенбіз дейді. Уайымдайтын ештеңесі жоқ, барлығы сиренді болды дейді. Мақұл ғой, басқа несін сұраймын мен бұның? Суреті. Я, мен ғой бұл қарасай дейді. Кішкене сәл шаршап тұрмын дейді. Бүгін қиындықтар болды күнде дейді. Неге ат? Не үшін атам мен, қуасыңдар ма? Жоқ, қараш, аты тура кеп тұр. Тірісің ба деп сұрадым, прикиньте. Я дейді. Соңғы тексергенімде демалып жатыр едім ғой дейді. Так, басқа не сұрақтар бар? Моменттер. Кіріп келдім, кіріп шығам дейді. Не үшін аяқтар керек өзі, сол үшін емес па дейді. Не үшін атам? Жоқ, түсіндіріп беріңдерші, реально. Не үшін атам? Не үшін бұны адам емес деп жатсыңдар? Адам болып қалса ше қазір. Қайттан ет сатамын мен сосын. Тентексіңдер ма? Уверенсіңдер ма? Адам ғой? Адам емес дейді. Қыз қой жібере сал дейді. Жоқ, әңгіме бұл жерде қыз пыз болып жатқан жоқ. Егер мынау монстр болып шықса ше, қыз болмақты қылып пыз болса да зорлайын деп тұр ғой мен. Кете беріңіз. Пистолетім бар менде. Шағып аламын миыңды. Біреу мамасы келіп прикиньте. Жылаған ба? Сәлем жаным дейді. Жай бір-екі нәрсе алайын деп едім күйеуіме. Күйеуім Хэролдқа дейді. Күйеуіңнің аты Хэролд. Джуди Кэлхон екен. Мақұл. Так, жұмысы ағылшынша, ағылшыннан сабақ береді екен. Вот, как раз маған сабақ беріңізші. Я ағылшыншаға үйретем дейді. Неде, мектепте дейді. Енді бастап жүргендерді үйретем көбінесе дейді. Шекспирмен, типа, короче, иди нафиге. Ар жағын түсінген жоқпын. Маған сабақ үйреткен жоқсың сен. Қашан да 13 долларлық нәрсе аласың дейді. Я дейді, 13 керемет сан дейді. Жай керемет сезіледі дейді. Жалғыз жүр, жесір дейтін бе, неге жесірсің деп сұрады қазір. Неғып ондай сұрақ қойдым, фиг его знает, бірақ жоқ дейді. Мен Харальд үйде дейді күйеуім. Телевизор қарап отыр дейді. Мен не үшін бұдан жесірсің ба деп сұрадым мен, вообще не понимаю. Қимылдағандары. Сен менің күйеуім сияқты сұрап жатсың ғой дейді. Қашан да маған тез-тез жүр деп айтатын күйеуім дейді. Не понимаю. Ат, не үшін? Неге? Сенеміз ба? Атайын ба? Атқаным дұрыс па? Чат, сендерге сендім. Мен емес. Чат. Дизі жоқ. Мен қатысым жоқ. Чат ат деп айтты. Тезірек істе дейді. Мен нетта жұмыс істеймін дейді. Мен жұмысым көп істейтін. Тұрыңыз. Райан Хольт. ID. Non-human. Осындай жерде жұмыс істейді екен, в общем. Сол монстрлармен қырылып жүрген жоқпыз ба деп. Неғып мен миымды ашытасың дейді. Маған қайта рахмет айтпайсың ба дейді. Прикиньте. Қой. Ер жібере салайық көкем тағы. Кәз миымды аштып. Мен ана мусорлар тастамайын ба жалпы? Или үстіп қан-қан болып жата береміз? Опа. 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 Генератор дейді. Барғым келіп тұрған жоқ. Тыныш. Кім болса да менде... О, тиын. Кім болса да менде пистолетім бар. Алло. Кеңнің ауы. Стоять! Неге менде генератор далада? Мама. Саламатсыз ба? Надеюсь, сәбіз көп жегенден бойыңыз ұзын шығар. Көке. Кеңнің ауы! Өлтіресіңдер ғой. Үстің қан-қан, несі еще? Кім? Джо. Мен шаршап тұрмын дейді. Сменім өте ұзақ болды. Мен миымды ашпай ертерек ужинімді берші маған дейді. Сен бүгін жестко күтесің. Себебі Баха қазір жестко тазалайды ана жерді. Мақұл ма? Мына жерде білесің ба гигант өлгенін? Не болды мынаның бәрі? Не істедіңдер мынаның бәрін? Тентек қой мынау. Кеңнің ауы. Бам, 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 бам. Тиын. Ұйықта кім бар? Артуре. Басыңның бәрін қан қылдың ғой сен, балашы. Вообще бір. Анау нервына тиесіңдер, е-мое. Осы мен магазинге кірейін, ішінде қан-қан ет жатсыншы. Сразу бағасын сұраймын ғой, е-мое. Той тұрыңдар. Ат дейді, қой атырыңдар, е. Ет жинап алайықшы. Полкаға түсіп кетті ғой прям. Не мынау? А, мына жақта қан қап кетті. Елки-палки. Болды ма? Тиын. О, тиын. Кеп қалмайтын шығар ешкім. Ана жерде біреу тұр. Хабарнемся. Салам алейкум. Не керек? Жұмыстан шаршап тұрмын, ертерек менің немді бер дейді. Бас, тоқта тұр, бірінші ID-іңді тексерейін да мен сенің. Аты Брэндон Келлер. Уэйтер деген емес па? Официант. Я дейді, официантпын дейді, Джо Динерда дейді. Дәл сол жерден келе жатырмын дейді, 1-2 сағат алдын. Тірісің ба деп сұрақ қоямын, прикиньте. Тірі шығармын. Ата злайын болмаса. Тірі емес қыла злайын сразу. Я суреттегі мен дейді. Жо, тоқташ. Тоқта, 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 тоқта. Көкем Джода жұмыс істейтін болса, жайша бұл паспортына осы киімімен түскен. Жайша сен паспортыңа ол киіммен түскенсің не? Киімің. Өзімнің униформам, я дейді. Джодан шығып келе жатырмын, 1-2 сағат алдым. Джо деген жаңа сол өзінің жұмыс істейтін жері. Так, іргелі. Сендер ат деп айта салады десеңдер бар ғой, реально. О! Еркектің даусы ма? Сәлем, менің атым Джейд. Джейд көке. Сәл ұқсамайсыз ба, жаңаға? Жода тур келмей тұрсыз ба? Кең... Ауа! Келмеңдер маған. Қанғыл... Өмір сүргің келе ма дейді. Барлық ақшаларды сөмкеге сал дейді. Егер де өз отбасыңды қайтадан көргің келсе дейді. Көке! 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 Мен мына жақта 3 метрлік В смысле? 1 минут тірі қалу керексің дейді. А. ГГ, ГГ чат. ГГ, ГГ чат, ГГ. ГГ, чат, ГГ. Білмеймін. Айдон не ұқтым, қалай істеймін, не істеймін? Дайындал деп жатыр маған. Не деп дайындаламын мен? Қайтып дайындаламын. Опа. ГГ. ГГ. Фиг его знает. Біттім, тындым, аяқталдым. Раз на раз! Тыныш. Осы жерде отырамыз. Фиг его знает. Надеюсь, келмейтін шығар. Надеюсь, келмейтін шығар. Мынау не? Братан! Братан! Кеңнің ауы, бер кел! КС-ті бекерден бекер ойнап жүрмін ба? Бер кел, бер кел, бер кел! Жо, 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 жо. А. Кеңнің ауы! Ұсталдым! Он болды. Чака. Kom her! Урод! Қаштың ба? Бері кел! Чертила, ё-моё.